Қазақстанда ескі автобустарды пайдалануға шектеу қойылмақ. Бұл ретте жолаушыларды автобуспен тасымалдау қауіпсіздігін арттыру үшін жол картасы әзірленіп жатыр. Анықталғаны, еліміздегі 90 мыңнан астам автобустың тең жартысы ескірген. Қазақстанда 90 мыңнан астам автобус тіркелген. Оның жартысынан астамының пайдалану мерзімі 15 жылдан асып кеткен. Бұл арқылы автобус паркі жаңарады деп үміттенеміз. Тасымалдаушы автобус жүргізушілеріне қойылатын біліктілік талаптары күшейеді. Комитет басшысы бұдан бөлек автобусты қайта жасақтауға тыйым салынатынын жеткізді. Өзге көліктермен салыстырғанда бұл қауіпті көлік саналады. Оған көбірек жолаушы сиятындықтан апат құрбандарының да көп болуы ықтимал. Мәселен, қоғамдық көліктің бұл түрін тізгендегендердің қателігінен жыл сайын 500 жол көлік апаты орын алады. 700-ге жуық жолаушы жарақат алса, 50 шақтысы көз жұмады. Елді мекендерде автобус жылдамдығын сағатына 50 шақырымға дейін, қала сыртындағы жолда сағатына 80 шақырымға дейін төмендету қарастырылуда. Қазіргі жол қозғалысы ережелерінде елді мекендердегі автобус жылдамдығы сағатына 60 км сағат, қала сыртында 90 км сағат болып бекітілген. Ереженің бұзылуын автоматты тіркеу жүйесін кеңейтуді ұсынамыз.